сәлем оқушылар бүгін сіздермен қарастыратын тақырып механикалық қозғалыс және де механикалық қозғалысты сипаттайтын шамалардың бірі қозғалыс траекториясымен танысатын боламыз механикалық қозғалыс дегеніміз дененің немесе дене бөлшектерінің уақыт өтуіне қарай басқа денелермен салыстырғанда кеңістікте орның өзгерісін біз механикалық қозғалыс деп айтамыз мына суретте автобустың ұшақтың пойыздың қозғалысы көрсетілген яғни осы денелер басқа денелерге қарағанда уақыт өтуімен кеңістікте орны өзгеретін болса бұлардың барлығын біз механикалық қозғалысқа жатқызамыз ал енді қозғалысты сипаттайтын шамалардың бірі ол қозғалыс траекториясы дене қозғалысы кезінде кеңістікте қалдырған ізін біз қозғалыс траекториясы деп айтамыз мына жерде шаңғы тебушінің қозғалыс траекториясы газ молекулаларының қозғалыс траекториясы ұшақтың қозғалыс траекториясы және автокөлік қозғалыс траекториясы көрсетілген біз траекторияны түзу сызықты және қисық сызықты траектория деп бөлуімізге болады яғни траектория дегеніміз денің қозғалысы кезінде кеңістікте қалдырған